Ассаляму алейкум, көрермендер, біліп жүремге жазыламыз. Видеоның астына подписаться бар, лайк бар, соны басып кетуге ұмытып кетпесеңіздер, жақсы болып жетті. Біз Вольта дегенді танысайық, Вольта деген не? Вольта деген, жалпы білесіздер ғой, ол качественно соғылады, сосын ана звандап отқанда тез ұзақ тұрмайсыз, сразу дозвон жүреді. Сосын бірден сіз сөйлесіп отырып интернетте де отыруға болады. Қазір енді барлық телефондарда да вольты бар. Сосын 2 секундта дозвон жасайды. 4G-де отыра бересіз 4G-де. Мұның мағынасы Voice over LTE дейді. Біркен сөз ғой. Покрытие. Бәрі жерде бар ка вольте тоже. Давайте кішкене сұраққа жауап. Вольте тез-тез жауап кетейік. Вольте ол білеміз. Даусыңыз анық естіледі, күшті естіледі. Покрытие болмаса қоса алмайсыз. Өшіріп тастауға болады дәл осылай. Так, вольте тегін, ол ешқандай ақша төлемейсіз. Қосылуға да өшіруге де әр минутқа да. Сіздің телефоныңыз поддержка жасайтын, жасамайтын, не турчиді, мына жерде вольте деп тұрады. Осы барлық телефонда поддержка жасайды ғой почти. Так, активировать басайын. Так, значит, при использовании приложения басам. Так, осындай екі рет бастым мен. Подключение вольте процесс ожидания. Хорошо басайын. Не, қосылу, өшіру тегін, не, ай сайын ештеңе төлемейсіз, я сразу айтып қояйын. Так. Так, басты бетте. Сообщение, да, уже? Подключение, дейте. Сообщение, говорит. Так, сіздер білесіздер, вольте не екенін, қалай осы керек екенін. Подписаться, лайк басуды сұраймын. Так, достар, бірнеше минуттан кейін осындай сообщение келеді. Одан кейін мына жоғарында мындай шығып тұр. Мен телефон мысалы арзан болса да, міне менде де вольте бар мысалы. Сондықтан, в общем, осындай знак шығады, короче.